Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Фри Джонни арнасы. Достар, бұл жаңа видео. Бұл видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай, бұл мега конкурс. Иә, менің арнамда өте кереметтей мега конкурс болайын деп отыр. 1800 алмаз тігіп отырмын. Үш орын болады. Үш орынның барлығына 600, 600, 600 алмаздан беретін боламын, достар. В общем, достар, бұл конкурсқа қалай қатысады десеңіздер, екі ғана шарты бар. Бірінші шартқа келетін болсақ, описаниядағы барлық спонсорларға смело, смело тіркеліп кету, достар, өте оңай. Екінші шартқа келетін болсақ, менің арнама тіркеліп, осы видеоға лайк басып, комментарийге «Қатысамын» деп жазып кетсеңіздер болды. Смело осы конкурсқа қатысып тұрсыздар, егер де осы заданияларды орындасаңыздар, достар. Тағы да бір айта кетерім, достар, біз Биба KZ деген арнаны білетін шығарсыздар. Сол Бейбарыс екеуміз кереметтей турнир, соло турнир ұйымдастырып отырмыз. Бұл конкурсқа, в общем, бұл турнирға қалай қатысады десеңіздер, бұл ақылы, 50 теңге, достар. Бұл турнир менің арнамда стримде өтетін болады. Бір 100 адамдай қарап отырады сіздерді. Өте керемет болады. Давайте қатысамыз, сіздерге кеңес беремін. Бұл, в общем, Бейбарысқа айтасыздар. В общем, Бейбарыстың ВК-сының сілтемесі менің описаниямда болады. Соған жазасыздар. 10-ына дейін қабылдаймыз, достар, 10-ына дейін қабылдаймыз. 11-і уже турнир басталады. Сол турнир бастаймыз, сол турнирді. Сол, в общем, достар, осыны айта кетейін дедім мен. Давайте осы турнирге қатысып, менің конкурсыма қатысып кетеміз, достар. Бәрі әділ түрде өтеді. В общем, давайте, достар, олай болса, сіздермен болған Фри Джонни арнасы. Барлықтарыңызға сәттілік, давайте.